Қанға басты іздеу екінші бөлім. Міне мынау деп Омар тежегішін кілт басты. Дәл қасына келіп тоқтағанда ассалаумағалейкум деді темекісін болар-болмас тастай салып. Омар сәлемін алмастан сауал қойды. Қайда барасың? Бұл жол коммунизмге апарады. Жыбыр-жыбыр еткен бетіне бір әжуа бар. Ауыр көтеретінде адам керек қой. Мерседестің алдындағы орындығына әрең сыйып отырған бәтененді әйелдің бөксесі бүлк етті. Бізбен бірге жүр, Алтын Орда базарына барайық. Мал таңдаймыз ба, деді Қаңғыбас. Шам таңдаймыз, деді Омар бір жамбастап кері бұрылып артқы есікті ашып. Сенің атың кім өзі? Әзім. Әзім, біз үйге люстра алуға бара жатырмыз. Ауыр жүк көтеретін адам керек, деді. Астында қалып қоймасақ, деді. Венецианская люстра ма, деді Әзім. Точно, дәл өзі, деді Омар, даусын қатты шығарып. Я, сондай деп әйелі де Омарға қосыла кетті. Қазақ люстраны шамдал дейді. Шамның сәні шамдалмен деген сөз бар. Оның әртүрлісі болады. Орыстікі, француздікі, чехтікі. Венецианская люстра алсаңыз, оған сай венецианский терезе әйнегін де алатын шығарсыздар. Хрустальдың құрамында қорғасын, бори, тотығы араласқаны да болады. Хрусталь вазаны да қосып алатын шығарсыздар, деді. Жоқ, бізге люстра алсақ болды, деді Омар сасқалақтап қалып. Алғасын Наташа Ростовканың балығындай жарқырап жерге тиіп тұратынын алу керек, деді Әзім. Ерлі-зайыпты екеуі бір-біріне қарады. Бағасы да удай шығар, деді Омар. Әрине, орыстікі арзан, шетелдікі қымбат, деді. Үшеуі Алтын Орда базарын әбден аралайды. Бір кесе әйелі, Қаңғыбасқа еріп қашанғы жүреміз, біреуіне тоқтайық та, деді. Жерде салбырап жатқан әне біреу ұнап тұр, соны алайық. Құдай біледі, сол біздің Шиеліде ешкімнің үйінде жоқ шығар, деді. Сен Шиеліде емес, Алматыда тұрасың. Айтуын айтқанмен жұбайым көңіліне ауыр алып қалды ма деп жалтақтай қарады Омар. Ауылдан келгендер көрмей ме, деді әйелі. Оның шынысы искусственный. Қарашы, өтірік жылтырап тұр. Искусство принадлежит народу, деді. Адамнан өнер артылған ба? Онан да анау дұрыс деп ерме Әзім ұзындығы онан сәл қысқалау люстраны көрсетті. Нағима бас изеп, жап-жалпақ бетінен бір рахат сезімнің белгісіндей қос қызыл жүгіріп өтті. Бұл дүниемді Қаңғыбас таңдап берді ғой деген іштегі шыбынның ызыңындай ызылдақ сыртқа шыққан сыңай еді. Алдық, деп Омар қалтасына қол жүгіртті. Әзім анандай жерге барып шет қақпай тұрды. Ақшасына көз куә болмайын деп алыс кетті. Төрт бұрыш қарағай жәшікті екі еркек етіне көтеріп, мәшиненің жүк салғышына салғанда төрт дөңгелек солқ ете қалды. Ей Әзім, сен осының бәрін қайдан білесің, деді Омар. Мәшине гүр етіп орнынан қозғалғанда өзіне өзі келгендей жаны жай тауып. Менде Елизавета 2 болған, деп баяу жауап берді. Омар селт етпеді. Алдыңғы орындықтағы 5 биенің сабасындай қосағы төмен салбыраған люстра тезірек ілінсе екен деп жаны шарқырап әрең шыдап отыр. Әзім әуелі түймедей көзілдірігін көзіне тағып ап, нән қораптың ішіндегі схема сызықтарға шұқшия қарады. Сосын арасынан қыл өтпестей ғып құрастырып, биік үстелде өкшесін көтеріп тұрып, әр моншақ тасты төмен салбыратып, ымырт жабыла іліп бітті-ау. Біткен тірлікке қосағы Нағима мен ерлі азаматы Омар қапақтары жадырап қуанғанмен Әзімнің иығы қушиып, жүзінен жылылық көрінбеді.
ақша ұсынып еді, алмады. Сосын бойында мілисалықтың қалдығып қалған Омар самбырлап сөйлейтін әдетіне салды. Осы әзім, сен нешедесің? 46-ның желкесінен қитық қой. Менен бір-ақ жас кіші екенсің. Пәшти құрдаспыз. Сен осы үйде қалсайшы, деді Омар. Әзім жаңа тұтатқан темекісін түбіне дейін екі-ақ сорды. Ер азығы мен бөрі азығы жолда, келістім, деді. Бір бөлме сенікі, сендей сауатты қазақты іздесем де таппаймын. Ішіп-жемің мойнымда, айлығыңның көлемін өзің айтарсың, деді Омар. Әзім енді жылы жер, зәулім үйдің қарауылы, астыңғы бір бөлме өзінікі, іші жылан жалағандай. Бір күні Омар келіп, Әзімге, сенімен ақылдасатын шаруа бар еді, осы ит сатып алса қайтеді, деді. Итіңіз бар емес пе? Сізге үретін ит керек пе, деді. Бұл затында ит пен мысықты жаны сүймейді. Үй боп, ұсқын боп өмір сүріп жүрген дәуірінде де бала-шағасына ит пен мысықты ұстатпайтын, деді. Жөн, деді Омар. Сен енді мені өмеке демей, бұдан былай қожайын деп айт. Кинода көріп жүрсің ғой, қожайындарын қалай сыйлайтынын. Кино – искусство, өмір шынайы. Обломов болғыңыз кеп жүр-ау деймін. Бірақ мен Захар емеспін. Жұбайыңызды не деп айтайын, деді көзінің астымен қарап. Оны білмеймін. Ханшайым дейсің бе, ханзада дейсің бе, оған өзің қарап біліп ал. Әзім мырс етті. Қожайын үстіңгі қабатқа қарай қолды аяққа тұрмай кетіп қалды. 2 бөлімнің соңы. 3 бөлім төменгі описание бөлімінде шығады.